ондық бөлшектер деген теманы бастаймыз бірінші есабында нөл тұр алты санына тескәрі саныды тапбың дейді деген кері санды деп жатыры бірінші нөл тұр алтыны аай бөлшекке айландыр аламыз Айландырған уақытымызда алты бөлінген 10-ға тең болады қысқарған уақытында ол не болып қысқарады асты үсті екіге бөлінетін болса үш бөлінген бес болып қысқарады енді екі үш бөлінген беске тең екен алтымыз соның керісін табатын болсақ орнын алмастырып жібереміз бес төбесіне үш асты бетіне түсіп кететіғын екен мына дұрыс бөлшекті дұрыс бөлшекке айналдырып қоятын болсақ бір бүтін үштен екі деген жауап болатыын екен бұндай вариантымыз б варианты екінші сабмы тап сы затты айтып дің нөл тір сегіздің кері санын тауың деп жатыпты та. біздер а бөлшекке айналдырып аламыз сегіз бөлінген он қысқаратын болса төрт бөлінген бес енді ұсының керісін табатын болсақ бес төбеге төрт асты бетіне шығып кетеді мына дұрыс бөлшекті дұрыс бөлшекке айналдырып қоятынғын болсақ бұл ә, бір бүтін төрттен бірге тең екен яки айтқанда ә, біздерде қазір бұндай аралас бөлшек көрінісінде беріп қойған жоқ екен олық бөлшек көрінісінде беріп қойған екен оны қалай табамыз десе бесті төртке бағана формада бөліп жібереміз яғни мынаны ә, нөл тір беретін болсақ яғни бірден беретұғын болсақ бірден беретін болсақ төрт болады алған уақытымызда бір қалады үтір береміз нөл түседі ә, екіден береміз сегіз болады алған уақытымызда екі қалады үтірден ә, кейін бір нөл беруге болады бестен беріп жібереміз жиырма алсақ нөл болады демек бір үтір жүзден жиырма беске тең болатыын екен бұндай вариантымыз бізеді д варианты үшінші сабымызда минус бір жарымның керісін тау деп атыпты та, минусы береді 15 бес бөлінген онға тең қысқартатын болсақ минус үш бөлінген екіге тең астынын үстін беске бөліп жібердік енді ұсының керісін табамыз минус тұра береді үш бөлінген екі керісін тапқан кезімізде минус екс төбеге үші асты бетіне түсіп кетеді екен бұндай делінген вариантымыз біздеде с варианты демек төртінші бма ә, мына көбейме дейді төмендегі санлардың қайсы тең емес деп қойыпты демек біздер мынаны бірінші көбейтіп алуымыз керек үтірді есепқе алмай 15 беске он алтыны көбейтетін болсақ 240 болады алдына қалегенше нөл жазып қоя береміз қалегенше ядтан жазып тастаймыз қалаганше ө енді үтір санаймыз біреу екеу үшеу төртеу төрт саннан кейін үтір мынадан кейін бес алты жеті жеті саннан кейін үтір демек ақырынан бастап мына санның үтірі ақырында үтірді шет тәріпке жеті мәрте санап қоямыз 7 жеті саннан кейін қоюымыз керек бір екі үш төрт бес алты жеті мына түседі екен яғни үтірден кейін жеті сан болу керек себебі мына жақ беттегі үтірлердің саны жеті саннан кейін болып көп көбейтілгеннен кейін демек біздеде үтірден кейінгі нөл керек емес болып есептанады мына нөлді алып тастаймыз сол уақытта жауабымыз нөл үтір нөл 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 нөл, нөл жиырма төртке тең болады екен яғни үтірден кейінгі ең ізде тұрған нөлді ә, тастап кете береміз енді төмендегі варианттардың қайсы біріне тең емес деп қойыпты мен сразу айтамын е вариантына тең емес деп себебі тексеріп кетеміз нөл үтір нөл нөл жиырма төрт көбейтілген онның минус үшінші дәрежесі деп қойыпты ол тең болатұғын екен қазір ә, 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 қараң алдына қалегенше 0 беріп 24 төрт алдына қалегенше нөл беріп алдық үтіріміз қазір мына мында тұрған жері мына мында бізге онның минус үші не ғыл дейді үтірді шеп тәрепке қарай үш адым жылыстыр деп жатырпты онның минус үшінші дәрежесі үтірді тұрған жерінен шеп тәрепке қарай үш адым жылыстыр деп жатыры үтірдің қазір тұрған жері мына мында екен біз бетке қарай біреу екеу үшеу үш адым жылыстырдық демек бізде мына нөліміз керек емес осындай жауап шыға екен осындай жауабымыз қазір мынаған тең болды ма десем біздеде тең болмады себебі мына үтірімізтен кейін төрт сан бар мына үтірімізден кейін бес сан бар біздеде өзі айтып қойыпты варианттардан біздеде тең емес вариантты көрсетің деп қойыпты мына вариантымыз мына жауапқа тең емес болатығын екен бізде де жауабымыз е варианты тең емесін тау деп қойыпты яғни қатесін тау деп қойыпты да бесінші есабымызта бесінші есабымызда мына e, мелді орындаң дейді біздер бөлуді орындауымыз керек екі түр нөл он төртті бөлеміз бағана формада нөл тұр он тоғызға ә, бөлген уақытымызда үтір жылыстыруымыз керек мына үтірді мен екі адам жылыстырдым ізбетке қарай демек мына үтірім екі адам із жылысады мына үтіріміз бір саннан кейін бір адам жылыстырып қоямын демек мынаның ізіне бір түседі жақсылап жазып аламыз енді екі бөлінген бір болды мына үтірді үш адым жылыстырдық мына үтіріміз ізбетке екі адым жылысты демек үшіншісінде ізіне бір нөл қосылып қойдық та енді мынадан айырамыз бірден береміз 190 болады алған уақытымызда бірден ә, мына жаққа он берілсе бірден болады 11 бір түседі мына төрт түсті төрт түсе сала қалдық қайлам кетті ма мынау демек мына жаққа бір нөл беріледі и және үтір беріледі үтір берген уақытымызда мынаны ізне бір нөл қосылады алтыдан беріп жібереміз нөл елу төрт алты он алған уақытымызда нөлге тең болады екен демек екі үтір мыңнан он төртті нөл түр он тоғызға бөлген уақытымызда бізде қалады екен он үтір алты минус енді екі түр бесті үшке көбейтеі нөл түр үшке көбейтетін болсақ жиырма бесті үшке түрді есеп қалмай көбейте береміз жиырма беске үш көбейтілсе жетпіс бес мына түрден кейін бір сан мына түрден кейін бір сан бар общий айтқанда үтірден кейін екі сан бар деп мына жақтан екі саннан кейін керек алдына бір нөл салып қоямыз соның үшін енді бір бірінен алып жібереміз он үтір алты алынған жүзден жетпіс бес алған уақытымызда мына жақ бетінде ешқандай сан болмайтын болса бір нөль беріп аламыз и қарыз тұраймыз алтыдан қарыз сұраған кезде он оннан бес алынса бес мына алтымыз қарыз бергеннен кейін бес болып кетті бестен жеті алсақ жетпейді он бестен жетіні аламыз сегіз болады мына тоғыз болып қалды тоғыз түр жүзден сексен бес деген жауап болатұғын екен бұндай делінген вариантымыз де е варианты 6 сабымыз номірі 4 сапқа ұқсас соған қарап ісілей береміз демек жетінші сабымызда сы салымның жауабына ә, тескері яғни ә, кері жауапты деп қойыпты бірінші біздер осы екеуін біреу бірінен алып аламыз алған уақытымызда 4-3-тен 6 тастауымыз керек екі 5 ті қарыз сұраймыз он үштен 5 алса 8 болады үтір үтірдің астына түседі қарыз бергеннен кейін үш бір үтір сегіз үлкен санның белгісін қоюымыз керек минус бер минус бір үтір сегіз енді бізеде шартында айтып қойыпты осы санға кері санды тауың деп қойыпты біздер енді бұны а бөлшек айналдырып алайық минус он сегіз бөлінген он болады қысқартатын болсақ минус тоғыз бөлінген бес болады енді минус тоғыз бөлінген беске кері санды тауып алған кезімізде минус тұра береді бес төбеге тоғыз асты бетіне шығып кететіғын екен мұндай делінген вариантымыз де с варианты сегізінші есабымызта сегізінші есабымызда айтып қойыпты деп қойды үш тұр сегіз көбейтілген қаусырманың ішін біреу біреуінен алып аламыз екі тұр, жүзден бір алған уақытымызда нөл сегіздің өзі түсе береді бір демек үтірден кейінгі нөл керек емес мына нөл бір үтір сегіз шығады екен үлкен санның алдында белгі минус демек алдына минус белгі қойылады екі белгі ізбес келіп қалды ма қаусырма қойылу керек арасында көбейту бар демек бірінші белгілерді көбейтіп аламыз 3 дің алдында плюс белгі бар, мынаның алдында минус белгі бар. Плюсқа минус көбейтілсе минус шығады. Енді 3 ді 1 ге көбейтеміз. Көбейткен уақытымызда үтірді есеп қалмай 38-ді 18-ге көбейте береміз. 64 6-сетта 24 24-ке 6 қосса 30 18-дің өзі болады. 4 8 4. Демек 484 мына санынан кейін бір санынан кейін мынадан кейін бір санынан кейін үшін Сіздер общий екі саннанке өтір қоюымыз керек бір екі демек жо, бұндай делінген вариантымыз біздеде н ал, алдасып кетпін мына бірді сегізге көбейтсек сегіз бірді үшке көбейтсек мынамына үш болады соныменен алты алты үтір сексен тоғыз бұндай делінген вариантымыз бізеде. Минусы менен с вариантта берілген екен тоғызыншы есамызға қараймыз демек бірінші тапсырманың ішін аайластырып аламыз нөл түр жүзден бірдің өзі бөлінген нөл нөл бес қосылған үшті бөлген уақытымызда біздерде апай бөлжекті олық бөлжек айналдырып атырмыз. 0 тір береміз нөл болады бірден береміз 20 болады алған уақытымызда 10 қалады кейін 1 нөл беруге болады 5-тен беріп жіберсек 100 болып 0 болады демек болды бөлдік та ейминус жиырма бесті он төртке көбейтетұғін болсақ жиырма бесті он төртке көбейтеміз жүз болады төртті жиырма беске көбейтсек мынау жиырма бес демек үш жүз елу болатығын екен мынадан кейін олды, деген екен. Қағаныс, 0, -ді бір сан мынадан кейін екі сан общий екі санның өтірі болды үш жарым деген жауап болатығын екен енді не қыламыз нөл түр жүзден жиырма бірдің өзін жазып қоя береміз қосырманың қосқан кезімізде нөл екі болатығын екен себебі нөл болады өтірден кейінгі нөл шарт емес алынған үш бүтін оннан беске тең бірінші бөлуді орындап аламыз нөлт жүзден жиырма бір бөлінген нөл мен мынаны бір адым жылыстырдым үтірді мына жақ бетке қарай сол кезде мынадан үтір бір адым жылысады енді мына жақта бір өтір қалды ғой мынаны бір адым жылыстрсам мына кезден бір нөл түседі демек жиырма бірді жүрің бір керек жазып аламын жиырма бір бөлінген жиырма бір. бірден беремін жиғырма алған уақытымда бір түседі үтір қойсам мына жаққа бір болады Енді жетпейді және бір нөл беретін болсам мына жаққа да бір нөл келеді ені бестен беріп жіберемін жүз болады демек бір өттір 100 жүзден бес деген жауап ғой екен бұндай делінген де вариантымыз елі бар ғой үзі минус үш бүтін оннан бес деген тең соны есептаймыз мына жаққа ә, үш түр бестен алып тастауымыз керек бір түр нөл бесті Яққа 0 бөлеміз, 5 сөйді, 0 төрт ұлып қалады, алған уақытымызда 2 түсет. Демек, минус 2 түр жүзден 45 деген вариант болады кен. Бұндай дейінге вариантымыз А варианты болып, есі қынады. Азыр наманды шегер алып қойын. Да. Бір бүтін жүзден бестен алдық, үш бүтін оннан бесті. Үзі мұнайқ бетті еоныншы сабымызды тәсілдейміз 4 минус мынаны ондық бөлшекке айландыратын болсақ отыз бөлінген 10 болады бөлінген ішін мына дұрыс бөлшекге айналдырамыз жеті 2 көбейтіліп бір қосылса 15 болады минус 5 көбейтіп қосып жіберетін болсақ алты болады тең тің өзін жазып қоя береміз 33 бөлінген 10 бөлінген ішіне ұлма болсақ бесті он беске көбейтетін болсақ жетпіс болады минус қырық болады бұл тең төрт минус отыз үштің өзі онның өзі бөлінген асты беті отыз бес үсті беті болса отыз үшке тең 4 төрттің өзін жазып қоя береміз отыз бөлінген он бөлуді көбейтуге айналдыратын болсақ отыз бес төбеге отыз үш болса асты бетіне шығып кететіғын екен сонымен қысқарады отыз үштер қысқарып кетеді мынау менен мынау беске бөлінеді отыз бесті беске бөлсең жеті мынаны беске бөлсең екі қалады демек төрт минус жеті бөлінген екі төрт минус болады жетіні екіге бөліп жіберетін болсақ үш бүтін оннан беске тең яғни үш жарымға тең төрттен үш жарымды алып тастайтын болсақ бізде нөль бүтін оннан деген жауап екен бұндай вариантымыз бізде де е варианты